Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге мен, Меруерт Жоламан. Бүгін біз 9-шы сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыз өткенді бекіту. Менің сүйікті ойындарым. Мен бір таңбалы және екі таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы ауызша қосуды және азайтуды. Екі бір таңбалы саннан 11 санын құруды үйренемін. Бірінші есеп. Өрнектерге қара. Сурет бойынша қосуға және азайтуға өзара байланысты теңдіктер жаз. Қараңыз, бірінші есептен бастаймыз. 7 қосылған 4, 11 болады. Келесі, 4 қосу 7, 11 болады. Одан кейін, 11-ден 7-ні азайтқан кезде 4 болады. 11-ден 4-ті азайтқан кезде 7 болады. Келесі, 8 қосылған 3, 11 болады. 3 қосылған 8, 11 болады. 11 азайтылған 3 8 болады. 11 азайтылған 8 3 болады. Одан кейін 6 қосылған 5 11 болады. 5 қосылған 6 11 болады. 11 азайтылған 5 6 болады. 11 азайтылған 6 5-ке тең болады. Келесі 9 қосылған 2 11 болады. 2 қосылған 9 11 болады. 11 азайтылған 2 9 болады. 11 азайтылған 9 2 болады. Бірінші есепті аяқтаймыз. Екінші есеп. Есепті шығар. А нұсқасы. Сырымның 11 үстел үсті ойыны бар. 8 ойынды ата-анасы, ал қалғанын достары сыйлады. Сырымға достары неше үстел үсті ойынын сыйлады? Біздер білеміз, сырымның барлығы 11 үстел үсті ойыны бар. Оның 8 ойынын ата-анасы сыйлаған болатын жазайық. Ата-анасы ата-анасы 8 ойынды сыйлады. Ал қалғанын достары сыйлады. Достары қанша сыйлағанын білмейміз. Сондықтан да сұрақ белгісін қоямыз. Достары белгісіз. Енді шешуін жазайық. Шешуі. Біз не істейміз? Сонда барлығы бізде 11. 11-ден 8-ді азайтамыз. Сонда 3 шығады. 11-ден 8 азайтқан кезде 3 шығады. Демек, достары 3 үстел үсті ойынын сыйлады деген сөз. Жауабын жазайық. Жауабы. Жауабын жазу үшін соңғы сұраулы сөйлемге мән береміз. Осыған қараймыз, жазамыз. Сырымға достары 3 үстел үсті ойынын сыйлады. Келесі есепке көшеміз. Ән нұсқасы. Сұлба бойынша кері есептер құрастыр, оларды шығар дейді. Біздер мына алғашқы сұлбаға есеп құрастырайық. Кері есеп құрастырамыз. Жазамыз. Бізде мына мысалы достары қанша сыйлағаны белгісіз болатын болса, енді бұл жерде ата-анасының қанша сыйлағаны білмейміз. Қанша үстел үсті ойынын сыйлағаны білмейміз. Сондықтан жазамыз. Ата-анасы деп жазамыз. Ата-анасы қанша сыйлағаны белгісіз. Достары 3 ойын сыйлады, иә? Бізде барлығы неке? 11-ге тең. Шешуі. 11 азайтылған 3 тең болады 8-ге. Келесі есеп, енді біздер мына екінші сұлбаға байланысты есеп құрастырамыз. Бұл жерде жазамыз. Ата-анасы 8 ойын сыйлады. Достары 3 ойын сыйлады. Ал біздер барлығын табуымыз керек. Бізде барлығы белгісіз.
Şişivin yazamız. Şişivi. Bu yüzden indi. 8'ge 3'te kossağımız. 11 buladı. Bizler barlığın tavuk yazımız. Şimdi cevabını yazayık. Cevabı. Barlığı 11 el üstü oyunun sıyıladı. Sıyıladı. Kelesi esepke köşemiz. Üçüncü esep bizde esepte deydi. Bizler ondıktan attap ötü arqılı esepteudi bilemiz. Şimdi biz onu biz ağızça bilmemiz gerek ya. 11'den 2'ni azaytqan kezde 9 boladı. 11'den 6'ni azaytqan kezde 5 boladı. 7'ge 4 qosqanda 11 boladı. 9'ga 2 qosqanda 11 boladı. 8'ge 3 qosqanda 11 boladı. 6'ga 5 qosqanda 11 boladı. 11'den 9 azaytqan kezde 2 boladı. 11'den 5 azaytqanda 6 boladı. 11'den 8 azaytqanda 3 boladı. 19'a 2 qosqanda 21 boladı. 31'den 3 azaytqan kezde 28 boladı. 49'a 2 qosqanda 51 boladı. Осымен 3-ші есепті аяқтаймыз. Келесі есепке көшейік. 4-ші есеп. Диаграммаға қара. Әр бір түстен неше бөлшек пайдаланылған? Диаграмма бойынша нешеуі сөзін қолданып, топтағы балаларға сұрақ қой. Диаграмма бойынша әр түрлі теңсіздіктер құрастыр дейді. Біздер қараңыздар, бізге диаграммаға қара деп айттыр неке. Диаграммаға қара. Біз қарадық. Енді әр бір түстен неше бөлшек пайдаланылған дейді. Әр бір түстен неше бөлшек пайдаланылған. Қараңыз, мысалы бізде сары бөлшектерді көрдіңіз, ол бізде 10 деп тұр. 10 деп тұр. Жазайық. Сары бөлшек. Сары бөлшек бізде 10. Сары бөлшек бізде 10. Қызыл бөлшек. Мінекі мына қарап тұрмыз. Қызыл бөлшек бізде 11. 11-ге келіп тұр, иә? Жазайық. Қызыл бөлшек 11. Одан кейін жасыл бөлшек. Жасыл бөлшек қанша? 12. Одан кейін бізде күлгін, иә? Күлгін. Күлгін бөлшектер қанша бізде? Күлгін бөлшек бізде 7-ге келіп тұр, қараңыз, 7-ге. 7 деп жазамыз. Одан кейін бізде көк бөлшектер, ол бізде 6-ға келіп тұр. Көк бөлшектер 6-ға келіп тұр. Көк бөлшек. Көк бөлшек 6. Жақсы, біздер қанша бөлшек бар екенін барлығын жаздық. Енді диаграмма бойынша нешеуі сөзін қолданып, топтағы балаларға сұрақ қой деді. Өздеріңіз топтағы балаларға осылай сұрақ қоясыздар. Мына жерде мысалы, нешеуі қызыл деп сұрақ қоясыз. Нешеуі қызыл? Ол сізге 11 деп жауап береді. Басқа оқушыға нешеуі жасыл деп сұрайсыз. Сіз басқа оқушыға нешеуі жасыл деп сұрайсыз. Ол сізге 12 деп жауап беру керек. Тағы бір оқушыға нешеуі сары деп сұрайсыз. Ол сізге 10 деп жауап беру керек. Осылай бір-біріңізге осылай сұрақтарды қоясыз. Енді диаграмма бойынша әр түрлі теңсіздіктер құрастыр дейді. Диаграмма бойынша әр түрлі теңсіздіктерді құрастыр. Мысалы бізде сары бөлшек 10, қызыл бөлшек 11. Сары мен қызылды салыстырайық. Жазайық неге? 10 мен 11-ді салыстырсақ, онда кем деген белгіні қоямыз. Одан кейін 10 мен 12-ні салыстырып көрейік. 10 кем 12-ден болады. 10 мен 7-ні салыстырып көрейік. 10 артық 7-ден болады. 10 мен 6-ны салыстырып көрейік. 10 артық 6-дан. Біз не істедік? Біздер мына сары бөлшекті қалған бөлшектердің барлығымен салыстырдық. Енді қызыл бөлшектерді басқалармен салыстырайық. Біздер қызыл бөлшекті сары бөлшекпен салыстырдық. Енді біз не істейміз? Қызыл бөлшекті
Жасыл бөлшекпен салыстырып көрейік. Қызыл бөлшекті күлгін бөлшекпен салыстырып көрейік. Және қызыл бөлшекті көк бөлшекпен салыстырайық. Бізде 11 кем 12-ден, 11 артық 7-ден, 11 артық 6-дан дейміз. Біздер сары бөлшектерді барлығымен салыстырдық, қызыл бөлшектерді барлығымен салыстырдық. Енді жасыл бөлшектерді барлығымен салыстыруымыз керек. Жасыл бөлшек бізде 12. Біздер жасыл бөлшекті қызыл және сары бөлшектермен салыстырдық. Енді біз жасыл бөлшекті күлгін бөлшекпен салыстыруымыз керек. Және жасыл бөлшекті көк бөлшекпен салыстыруымыз керек. 12 артық 7-ден, 12 артық 6-дан болады. Енді бізде күлгін бөлшекті көк бөлшекпен салыстыру ғана қалды бізде. 7 мен 6-ны салыстыратын болсақ, 7 артық 6-дан болады. Сонда бізде көк бөлшектер қалады, бірақ біз көк бөлшектерді барлығымен салыстырып шықтық. Басқа бізде салыстыратын ешқандай теңсіздік жоқ. Осымен 4-ші есепті аяқтаймыз. 5-ші есеп. Салыстыр дейді. Салыстырайық. 11-ден 7-ні азайтқан кезде 4 болады, 7-ге 5 қосқан кезде 12 болады. Демек, 4 кем 12-ден. Келесі, 4-ке 8 қосқанда 12 болады, 12-ден 7-ні азайтқан кезде 5 болады. Бұл жерден байқайтынымыз 12 артық 5-тен. Келесі, 7-ге 4 қосқанда 11 болады, 7-ге 3 қосқанда 10 болады. 11 артық 10-дан болады. Одан кейін 3-ке 4 қосқанда 7 болады. 11-ден 4 азайтқан кезде 7 болады. Тең белгісін қоямыз. 7 тең 7-ге. Одан кейін 12-ден 9 азайтқанда 3 болады. 9-ға 3 қосқанда 12 болады. 3 кем 12-ден. 2-ге 9 қосқанда 11 болады. 4-ке 7 қосқанда 11 болады. Екі жағы бір-біріне тең екен. Келесі, 11-ден 5 азайтқан кезде 6 болады, 6-ға 2 қосқанда 8 болады, 6 кем 8-ден. Одан кейін, 11-ден 8 азайтқан кезде 3 болады, 10-нан 5 азайтқан кезде 5 болады, 3 кем 5-ден. 3 кем 5-ден. Ары қарай, қалай жалғасы бар бізде? 8-ге 4 қосқанда 12 болады, 12-ден 8 азайтқанда 4 болады. 12 артық 4-тен болады. Келесі, 13-ден 8 азайтқан кезде 5 болады. 11-ден 9 азайтқан кезде 2 болады. 5 артық 2-ден. Одан кейін, 11-ден 7 азайтқанда 4 болады. 5-ге 2 қосқанда 7 болады. 4 кем 7-ден. 11-ден 9 азайтқанда 2 болады. 8-ден 6 алғанда 2 болады. 2 тең 2-ге. Осымен барлық есептерімізді аяқтадық. Сізбен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.